Так, мен ауылға жетіп қалған сияқтымын. Так, ауылға жетіп қалдық, кіріп қалдық, иә. Так, анау тұрған немене? Что-то бір ауылдағы жедел портал сатып тұр ма? Түсінбедім, қазір барып қайтайық. Кәдімгі сразу үйге кірмей жатып, сол аң аулап келе жатыр едім бүгін. Так, жарайды, барып қайта салайық. Так, все. Ассалаумағалейкум, жедел, қалайсың? Аман есенсің ба? Уағалейкум салам, мен аман есенмін, шүкір, өзің қалайсың? Жақсы, шүкір, аман есен. Так, не сатып тұрдың мына портал? Какой-то қандай странный портал екен да анау? Иә, что-то таныс емес шығар саған да. Иә, таныс емес, что-то бұндай порталды көрмеген сияқтымын өмірімде мен негізі вообще көрмеген, көрмеген сияқты емеспін, көрмеген бұндай порталды мен. Так, бұл қаяққа апаратын портал негізі? Бұл жаққа барсаң, ойбой, сен байып қалатынын білесің ба? Ой, қаяққа байып қаласың? Қойшы, мынаның өзі и так бай ғой, еш жаққа бармайды. Мынау немене? Ашпаса, оны қуасың ба, саған кейінірек беремін. Егер сатып алатын болсаң, соның бәрін мен саған беремін. Сатып алатын болсаң дейсің ба? Так. Так, оны қанша бересің сен? Так, еще тоқташы, сен не сатып тұрсың? Мындай от жағын сатып тұрсың ба? Кәдімгі алмазын свет па? Не білейін ол? Жоқ, түсінбедім. Сен маған бір стакқа соны беремін, бересің, еще осы порталды ашуға болады маған да? Иә, иә, осы порталды ашуға болады саған. Все, все, онда қазір үйге барып келейін, онда мен қазір тез үйге барып келейін. Сен дайын тұр, мен саған қазір әкеліп беремін, давай ма? Давай, давай, давай. Так, тез үйге қарай барайық. Йоу, бәріңе ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Дарвин достар. Бүгінгі видеомызды көріп тұрғандарыңыздай бізде достар жителден портал сатып алайын деп жатыр. Портал, ойбай, ойбай, соғысып бара жатыр ғой. Сол порталмен достар біз алмазды әлемге бір жаққа бара алады екенбіз, әйтеуір көрерміз. Маған что-то қызық болып тұр. Сол, короче, достар, біз енді сол қаяққа баратынымызды білмейміз, көреміз ол жағын. Так, енді бізде мопедіміз осы жерде тұра берсін, үйге барып етімізді қойып шығайық. Осы аң аулап бүгін келдік енді. Так, заттан бәрін сала салайық. Так, бізге тамағымызды алып алайық. Так, бізде достар не жоқ екен ғой, мә, алмаз жоқ екен. Мен сіздерге айтпай жүрген бір жер бар достар. Ол жерден де жедел көріп қоймасын. Жеделдер көріп қойса, үйдің бәрін тонап тастайды мені. Так, примерно осы жерде етін или осы жерде. А, все, таптым достар. Өзім сейфін тауып алдым, короче. Бұл бұдан бір, так, бір 10 жыл бұрын тыққан достар. Осыны давайте ашып көрейік. Міне көрдіңіздер ме достар, бізде алмаздан жетеді негізі. Так, все болды, осыны жетеді осы. Так, жауып қоя салайық. Все, так, кеттік. Көріп қойған жоқ мына житель. Жарайды достар. Сіздер достар арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Кім арнама тіркеледі, соның ата-анасы аман болсын, ақшасы көп болсын. Мені достар 500 жазылушыға жеткізіп тастасаңыздар өте-өте керемет болар еді достар. Так, иә, житель әкеп болдым да, так, так, иә, все болды. Так, мә, осы ғой саған керек да? Иә, иә, осы, давай, давай, кеш болмай тұрып тез берсейші. Все, давай, мә, онда саған бере қояйын да. Болды. Все, алдым. Давай, енді жақсам точно жанады ғой, иә? Е, сен бәрі сандықта заттарды алып ал. Все, давай, алсаң албайыншы. Мә, саған мынандай заттар бірінші рет өмірімде көріп тұрмын ше. Давай, киіп алайық үстімізге. Е, мә, қараңыздар. Кәдімгідей басқаша екен мына достар, кәдімгі киімдер де. Так, жарайды енді. Давай, дайынсың ба сен? Иә, дайынмын ғой, точно жанады, қорықпасашы. Все, мә, кеш деп атып отыр. Зомбилар шықпай тұрып десе жақ көрейік. Е, мә, сен мен алдамапсың натуре, иә? Иә, иә, сен алдамадың ғой, мен қаяқтан алдаған. Все, давай, кеттім мен енді. Жақсы, давай, давай, кеттім. Ал мен 1, 2, 3. Тух, ух, ема, что-то бас айналып кетті ғой, не болып кетті өзі? Фух, мен қандай әлемде жүрмін өзі? Тоқташы. Мен алмаз әлемде жүрмін ба? Ема, достар, мына потолок қараңыздар. Мен алмаз әлемге түсіп кеттім конкретно, қараңыздар. Еще мына жақта тағы да портал тұр дегенде бағана портал еді, келген портал ма да? Все, давайте сындырып көреміз. Маған қызық болып тұр достар. Ема, қараңыздар, сынып жатыр натуре. Давай, давай, тез сындырып алайық. Бізге достар примерно бір стактай алмаз керек. Мә, саған бағана алмаздың бәрін шығарып алғанбыз ғой. Бір стак алмазым кетті ма, мен достар енді мына жерде байым ғой, қараңыздар. Давайте сіздер мен жаққа қарай кіргілеріңіз келсе, давайте комментарий жазып кетіңіздер, кіргілерің келіп тұр ма? Давай, мен сіздерге сервер ашып беремін, сіздер кіріңдер достар, мен бірге алмаз сындырмайсыңдар ма достар, байып кетеміз бәріміз бірге. Так, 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 достар, қараңыздар. Мына жақта что-то бағана бірдеңе көріп қалдым. Барып қайтайық, не екен мынау? Чё за су мынау? Осындай су бола ма не, алмазный? Мына жерде достар ойлап қарасам бүкіл жер алмазный сияқты менің ойымша. Өйткені судың өзі сәл алмаздың цветіне ұқсайды екен. И достар бұл жерде жителдер болуы да мүмкін, менің ойымша сондай сияқты. Так, кейінірек көре жатамыз ол жағын. Ақыры бізде достар, несі бар екен, огневосы бар, от жағып любой уақытта келе саламыз, любой уақытта достар. Так, все болды, мына осы жерде сияқты менің ойымша, қараңыздар. Бізде достар қараңыздар, ема, почти 3-4 стак достар, 4 стак бізде алмаз бар. Давайте, ал дайынсыздар ма? Ал үйге қарай тезірек жол тартайын. Ғана келдік, ема, так, далда жаңбыр құйып кетті ғой біз жақта. Мәссаған, еще жедел кетіп қапты. Жарайды, енді давай тезірек үйге қарай жол тартайық. Уф, суасы бәрі су болып кетті ғой. Так, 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 давай тезірек жетіп алайық үйге қарай. Мә, ана егіндерім де өсіп кетті. Осы ертең азаннан сразу тұрып, осы егіндердің бәрін жинау керекпін. Ух, тұра берсін енді порталым, енді ешкім кіріп кетпейтін шығар да. Все, давай тезірек үйге барып ұйықтап алайын. Что-то ұйқым келіп кетті сияқты. Ух, мә, азан болып тұр. Әлі де далада жаңбыр жауып отыр. Азан болып қалыпты кәдімгідей. Ей, далада не болып отыр? Мына алмаздар кім қойған вообще? Ей, түсінбедім, так. Мопедім мініп ол ауылды аралап қайтайыншы. Что-то түсініксіз болып тұр ауыл. Ей, кәдімгідей қойып тастаған алмазды. Айтпақшы мен порталым ашық қалып кетті ғой. Ема, давай портал барып тезірек жауып тастайын. Ішінде жителдер бар шығар мынаның. Ема, так, давай тезірек жетіп алдық. Ух, қуа деген, так, ей, даже сынбай тұр достар, мына портал қалай сынап тастасақ болады, давайте. Так, былай, ух, ух, достар. Все, өзім керек кезінде қоям. Әйтпесе жителдер опасный екен достар. Менің порталыма кіріп, сондай заттар қойып тастаған ба? Мәссаған, үйлеріне давай қарап көрейін ба достар? Үйлерінде алмаз деген көп шығар. Жарайды, енді соларға берген подаркам болсын. Все, иә достар, бүгінгі видео аяқталды. Бүгінгі видео ұнаса тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал сау саламатта болыңыздар. Давайте достар. Төлесе.